Осы кісілерді сыйлай білсеңіздер, құрметтей білсеңіздер, екі дүниеде жаман болмайсыздар. Нұржан аға, өткенде ұзату тойына жігіттер тобы, Ерғали ағамыз келе алмаған еді. Арнайы сол кісілердің сәлемдемесін алып, бүгін Марат ағамыздың тойында бас қосып жатырмыз. Сол жігіттердің сәлемдемесін қабыл алыңыз. Жалпы айтарым, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады: әуелі анаңды сыйла, екінші анаңды сыйла, үшінші анаңды сыйла, одан кейін әкеңді сыйла деген. Сол айтпақшы, біз де әуелгі Шын жүрекпен айтып қабыл алыңыздар. Тыңдағаның тебірентті жаның шын, Нұреке, шынында да өзіңіз де, сөзіңіз де жалынсын. Тілегіңіз қабыл болып, лайым періште құлағына шалынсын. Міне, ырым алды, алғашқы құда құдағиымыз ғой, Құдай қаласа, өзіміздің бая. Болды ма? Қанша болды жүріп тұрып жатқандарыңа? 2,5 жыл? Тамаша, тамаша. 2 ғасырдан асып түсін махаббаттарыңыз. Олай болса, Нұреке, алғашқы ауыз тигізуді тәтті нанды өзіңіз ұсын.